Баршаңызға сәлем, сіздермен Үрбеш Әмір. Бүгін каналымызды өзім жиі жасайтын торттың рецептімен бөліскім келеді. Бұл сондай оңай, бисквитте де міндет түрде көтеріледі, бір жасағаннан көтеріледі. Және көріп тұрғандарыңыздай шұрып жұмсақ болып шығады. Бұл тортты жинап, жағағыдай кремін жағып, холодильнике 4-5 сағатқа қоюдың қажеті жоқ, бірденнен дастарханға қойып ұсына бересіз. Алдымен қалыпты дайындап алайық. Менде осындай торт жинайтын кольцо, астын фольгамен қаптап қоямын. Диаметрі 23. Бисквит үшін айранға әуелі соданы қосамыз. Кішкене араластырып, оны бір шетке қоя тұрамыз. Бөлек таза ыдысымызды алып, оған 2 жұмыртқаны және қантты қосып, миксерлейміз. Миксердің төменгі жылдамдығынан бастап, әр 10-15 секунд сайын жоғарылатып отырыңыз. Жұмыртқалы массамыз осылай 2-3 есеге дейін көлемін үлкейтіп, аппақ болғанға дейін миксерлеу қажет. Міне біскі дайын болды. Енді үстіне жаңағы сода қосылған айранды қосамыз. Сұйық май. Тағы бір қалыпты масса болғанша 5-10 секундтай миксерлейміз. Какао мен қопсытқышты оның ішіне саламыз, осы ыдыстың өзіне кішкене араластырып аламыз. Міндетті түрде барлық құрғақ ингредиенттерді електің көмегімен өткізу қажет. Күрекшені пайдаланбай миксерлей берсеңіз болады. Жаншаға шашырап кетпеу үшін әуелі осылай қозғап аламын, одан кейін ғана миксерлеп бастаймын. Онда 2-3 бөлікке бөліп қосасыз. Бізде осындай консистенциясы қою қамыр шығады. Сіздікі де мен сияқты осындай қалып болса, асты фольга оны бірден табаға қойыңыз, одан кейін ғана қамырды құйыңыз. Енді алдын ала қызып тұрған пеште 160 градуста 30-35 минутта пісіреміз. Пісіп шыққанын таяқшамен тексеріп алыңыз, құрғақ, тап-таза болып шығу қажет. Бисквитіміздің суыған күтеміз, тез суы үшін әуелі ыдысынан шешіп алыңыз. Осылай пышақты жан жағынан кескілеп асаңыз, оңай тез шешіледі. Бисквит толықтай суыды, енді беткі бөлігін алып тастаймыз. Бисквиттің өзін қаласаңыз 2 немесе 3 бөлікке бөліңіз, мен 3 бөлікке бөлемін. Енді кремін дайындаймыз. Ол үшін творожный немесе сливичный сырға қант ұнтағын қосып, осының өзін әуелі бір қалыпты масса болғанша, бір келгі үртігі жазылғанша миксерлеп аламыз. Одан кейін үстіне салқын сливке, яғни кілегейді құйып, тағы да өзін формасын жақсы ұстайтын бір қалыпқа келгенше 4-5 минуттай миксерлейміз. Жалпы бұл тортқа өзіңіз қалаған креміңізді қолдана бересіз. Пломбир кремін, қаймақты крем, кез келген пайдалана бересіз, үйлесе береді. Міне біздің креміміз дайын. Бұл өзің сондай формасын жақсы ұстайтын, ағып, құлап түспейтін сондай крем. Енді бұны кондитерлік қапшыққа салып, дайындап аламыз. Алғашқы коржымызды қойып, кремді айналдыра бір тексетіп жағып шығамыз. Осы сәтте жер жаңғақ септім, бұның орнына кескілген жеміс-жиде, киви, банан, тіпті тоса пайдалансаңыз да болады. Енді екінші коржымызды қоямыз, және кремді айналдыра тағы жағып шығамыз. Қалған креммен бетін тегістеп қойдым, енді басында асқантай бөлігін кесіп алған еді қой бисквиттің, соны осылай блендердің көмегімен езіп, жан жағына әдемілеп осылай сүйіп жабыстырып шығамыз.
беткі бөлігін осындай апельсинмен сәндедім. Жалпы оформлениесі өзіңіздің фантазияңызға байланысты. Тіпті ортасына жеміс-жидектерді үйіп қойсаңыз да болады, немесе тәттілерді, шоколадтарды қойсаңыздар болады. Енді ол фантазияңызға байланысты. Байқасаңыздар, мен тортты қисық жинап қойғанмын. Сондықтан торт жинайтын кальсоны пайдаланғандарыңыз өте жақсы. Мен сияқты қисық кетіп қалмайсыздар. Бірақ дәмі енді әрине өте дәмді. Өзімізге болады деген торт бұл. Тортты жинағаннан мен бірден кесіп жатырмын, ешқандай тоңазғышқа қойып, 2 сағатқа кремін сіңдірген жоқпын, онсыз да бұл торт сондай жұмсақ болып тұр. Қараңыздар, бірденнен дастарханға ұсына береміз. Осымен біздің тортымыз дайын, міндетті түрде дайындап көріңіздер, сіздерге ұнайды деген сенімдемін. Мен плейлисте бөлімінде де торттарды көрсеңіздер, онда оригинал рецепттер бар. Сіздермен бірге болған Үрбіш Әмірқызы, келесі видеода кездескенше.